Мис қоқулы жәме Әскі қырым әфсанесі Яғмур yeah, яғып yeah, кечкен соң, Әскі қырым сакенлері Мис қоқусынен нефес алмақ Ве кечмішні қатырламақ үчін мис жәміге баралар. Бу жәміні құрған Юсуфны аңмақны өзлеріне фарс саялар. Юсуф не вақытларда яшаған, оны Алла білсін. Белкіде о заман ескі қырымның ады да сол қаттыр. О заманларда шернің әр ерінде шадырванлар фшқырғанлар. Ел бойы ұзын керванлар үргенлер, ве юзлернен керван сарайлар келгенге ос қапыларын ачқанлар. О заманларда Зенгінлер базарда форсаланып үргенлер, қарелер ісе, оларға теменіна етіп, байлар ташылаған кәпіклеріні міннеддарлық іле алған ве Аллах разы олсын аға дегенлер. Ләкін атылған кәпікіні алмақ үшін егілмеген, башыны ғұрырнен тік тұтқан бір адам олған. О, ағыр үк ташы екен. Қолларының бердшілері қалпыны керілетмезлер. Аллаға чоқ шүкір. Үйік ташы екі есу зенген олсын, фұқаре олсын. Оның үчін епсі бір. Оларға доғырысыны айтмаға қорқмаған. Чүнкі вақыт, жәлтек кебі бір шейдір. Ондан фақырлық та, зенгінлікті кечер. Бейлер, алтын ве сарайларыңыз, мал ве сүрілеріңіз бар, амма вичданыңызны жойғансыңыз fақырлаrnы жымmайсыңыз жәмиде бозылай ата тезден минаресі қылажақ Байлығыңызның бір қысмiны олар үшін берсеңіз дей тұрған Юсуф. пек ейі, пек do'g'ri Дей фұқарелер, зенгінлер ісе, сен кім олғансын, бізге ақыл өгір етесің o'zing zengini olgan ising baqar edik deb achulanalar yusufning ko'zindan yoshlar tig'irib baqa u ko'kka baqa ko'kтa allаning melеgi ucha u zamon yusuf melеkka jami qurmoq uchun cho' oltinim o'l'anini istayim мұқтач олғанларға ярдым етмек үшін зенгін олмақ істейім, дей. Мелек, Юсуфның істегіні елдізлардан да үксекке көк теренлікілеріне алып кете. Ғарес инсанлар, оны ағармыш дағындаки ұчырымдан, бірақ аджақ олалар. Учырымның түбінде, егер оның түбі олса, инсан кеміклері пек чоқ. Юсуф бұ, ярамаз инсанлардан қачып, мейданға ашықты. Мейданда керван тоқтап қалған, чүнке апансыздан керван башы олген, оның керіне башқасыны тапмақ керек. Бәлкі керван башы сен олырсың, деп сұрай, ондан керван башының шорбачысы. Бәлкі олырым, жеваплана Юсуф, ве бойлелікнен о керван башы ола. Керван іле, индолының о тарафына Индастанға кете. Бұ мемлекет ақында әшітмеген адам бар ма асыл? Анда адди ташлар арасында шавле сачқан элмас ташы бар. Деңіздің түбінде қиметлі инчи ола. Қарлы дағлардан орымчек ағындан да еңгіл басмалар алып келелер. Отларының тамырлары топырақтан қоқу везер емелер. Юсуф бұ диярда пек чоқ еллар кечірді дағылардан вадиге енді кене дағыларға көтерілді мелеклер оның йолларыны айдынаталар шорбажысының байлығы еп арта амма юсуф кенеде де фұқаре насыл олса ойле қала еліне кір япышмағаны кібі алтын да япышмай бөйлесіні да қайдан тапарсың деп тәжіплене шорбажысы күнлерінің бірінде юсуф шорбажысына бір чувал элмас кетіре осы не есе бір ташчық біле алмай бұл уақыт шорбажысы Тек яланжылық жылық пешінден жүрген оғылыны қатырлай Ве өз яқынларына васиет еті. Әшіттіңіз ма? Мен өлсем бұтын байлығым оғылыма дегіл Юсуфқа берілсін, дей. Бұйлеліклі, чоққа бармай, шорбаджы өле. Дүние іште, бүгін сақсын, ярын йоқсын. Дүн йоқ еді, бүгін келді. Әй, дүниялар сені! Юсуф шерінің бүтін базыргенларындан зенген олды. Оның керваны солқат шеріне келіп еткенде жума еді bиn деvе bir biri артындан келелер. келелер. Бұ, bu керваныдыр kерvанidir кім кімсенің ақылына келмейді. Джамге кіргенде оны кімсе танымай жәмінің минаресі иқылған дегенде де ақылларына Юсуф түшмеді. Базыда түшінгенде сес солық шығармайсын. Утансаң ең, демейсің, Деп түшінді Юсуф ве Бұларыны түзетмек үшін байлығымызның бір пайыны берейік де, деді. Сол қат бейлері, сенің байлығың олса, бер, деп күшірділар. Бұны ешіткен Юсуф күлімсіреді. Бұл Юсуф <laughs> деген оғлан бойлы япарым деп сөз берген еді дей о уақыт адамнар бұ юсуф дегіл мекен деп түшінділер дүнияда нелер олмай Әртесі күну, жамы мейданында үзлерінен ішчілер топланалар, әскі дұварларыны иқмаға башлайлар. «Юсіфаға йоллады», дейлер олар меракланғанларға. «Юсіфнің сымарышынен ұзақ яқын ерлерден беясташлар, филташлар, алтын кераметлер кетіріп башлайлар». Құрымда да бойле жами ічбір ерде құрылмаған, дейлер қалқ арасында. Юзуфның сымарышынен кефеге мистолу гемі келгеніні өвебу миссіні яңы жамының дұварларыны қалағанда сепілмесі емір әткеніні әшіткен халқ оны «Муминлер атасы» деп адландырды. Яғмұрдан сон, ерден көкке көтерілген бұвнен берабер, мис жәмінің темелінден ве vедvарlаrынdан мис қоқулары көтерілежек, дейлер. Арадан екі қыш кечті, жәмі құрбан байрамына құрылып бітті. Бияз минарелер көкке көтерілді, Дамлар күмуш күбі парылдай, Минаресі бойлап, Сырлық құшақлар сарылған. Абдулғазы Юсуф, Муминлер атасы Юсуф, Бірінчі құрбаны сен чал. Юсуф, құрбанлық қойынны сойып, эң фуқаре, юк жысына бере. Жамыны құрмақ үшін мелектен байлық сорағанда Юсуф іште бойле деді. Юсуф көкке бақа, Анда бияз бұлытлар, ялдайлар, Олар жәми өзерінде тоқтала, Ерге бүллүр күбі яғмұр тамчылары әнелер. Озаман, жәминің темелінден Мис қоқысы көтерлі, Бұтын халқ Юсуфның оғынде түс жөке. Юсуф Сен сол қатның үкімдары олмаға лайықсың дейлер. Амма Юсуф башыны терсіне саллай. Үкім, бұ, инсан үчін ұчырымдыр, дей. Юсуф ғымырлық авам халқ арасында қалды бұтын байлығыны фқарелерге дарқатты. Халқ чоқ хан ве бейлеріні ұнытты, ләккен Юсуфны ұнытмады. Әскі қырымның қалқы, яғмұр яғғанда, мис жәмінің виранелері янында топланып, мис қоқыларынен нефес алмаға себелер. Бөйле вақытта мұтлақа Юсуфны қатырлайлар.